Сәлем, достар! Бүгін сіздерге Present Simple тақырыбын түсіндіретін болам. Бұл қазақ тілдегі осы шақ тақырыбы болып табылады, достар. Жалпы осы шақ тақырыбын мен екі түрлі формаға бөліп түсіндірем. Біріншісі Action форма, екіншісі Fact форм деп бөлінеді, достар. Бүгін біз Action форм тақырыбын үйренеміз. Кеттік. Жалпы Present Simple, осы шақ деген тақырып не деп сұралатын болса, қазақ тілді оқырмандардың көбісін жауап беретіні дәл қазір болып жатқан оқиға деп айтады. Шын мәніне келген кезде, дәл қазір болып жатқан оқиғаны нақ осы шақ деген тақырып түсіндіреді, достар. Бұл өз алдына бөлек бір тақырып. Сол себепті біз ол нақ осы шақты, дәл қазір болып жатқан әңгімені Present Continuous деген тақырыпты үйренген кезде айтатын боламыз. Жалпы Present Simple, осы шақ тақырыбы күнделікті қайталанатын әрекеттерді. Немесе ешқашан болмайтын әрекеттерді, белгілі бір уақыт сайын ғана болатын әрекеттерді, немесе анда-санда ғана болатын әрекеттерді түсіндіру үшін қолданылады, достар. Кеттік. Present Simple-дің жасалу жолы қандай? Яғни осы шақтардың жасалу жолы қандай? Бұның формуласы былай беріледі, достар. Бастауыш, бастауышқа етістік жалғанады, етістікке кей жағдайда S немесе ES қосымшасы жалғанады. Бұл мына бастауыштың түріне байланысты. Одан кейін толықтауыш жалғанады екен. Жалпы біз ағылшын тілінің шақтарын үйренген кезде, достар, мынаны ескеруіміз керек. Әр бір шақтың өзінің көмекші етістіктері болады. Біздің бүгінгі action form, яғни бірінші формадағы осы шақ тақырыбының көмекші етістігі do, does деген көмекші етістіктер болып табылады. Бұлардың қолданысы тек қана болымсыз және сұраулы сөйлемдерде ғана қолданылады, достар. Болымды сөйлемдерде қолданылатын кезі өте сирек, бірақ болымды сөйлемдерде де анда-санда қолданылады бұл көмекші етістіктер. Белгілі бір екпінді көрсету үшін нақты осы бір әрекет міне осындай уақытта қайталанып жүр деп айтатын болсақ, мысалы I do study English or I do teach English деп осы шақта да қолданамыз, бірақ бұл кезде біз ағылшын тілін нақты беретіндігімізді, осы тілдің маманы екендігімізді түсіндіріп жататын кезде бір екпін қойып айтқымыз келген кезде осы do-ды осы шақта қолданамыз. Қалған жағдайдың барлығында do мен does тек қана болымсыз е сұраулы сөйлемдерде қолданылады екен. Енді сөйлемдердің түрлеріне назар аударып көрейік, қалай жасалынады екен. Біз жалпы сөйлемдерді жасайтын кезде мынау есімдіктерге назар аударамыз. I, you, we, they, he, she, it. Негізгі 7 есімдік бар, достар. Мен, сен, сіз, біз деген сияқты. Олар, ол деп ер адамға, әйел адамға, затқа байланысты айтатынымыз бар. Осылардың барлығын жаттап алуымыз керек. Осы есімдіктерден кейін келетін қандай да бір етістік болады. Бұл етістіктер егер де дұрыс етістік болса, бұл осы алғашқы түрінде жалғанады, ешқандай қосымшасыз. Ал егер де бұрыс етістік болатын болса, біз білеміз, бұрыс етістіктер irregular verbs ағылшын тілінде үш түрлі формадан тұрады. Сол бұрыс етістіктің тек бірінші формасын ғана біз осы шақта қолданады екенбіз, достар. Мысалы, I fix, you fix, we fix. Fix деген жөндеу деген сөз. They fix. He, she, it-қа келген кезде біз міндетті түрде s немесе es қосымшасын жалғауымыз керек етістіктерге. Fixes, fixes, fixes. It fixes деп айтылады. Немесе like, мына онсызда е әрпімен бітіп тұрған сөздерге тек қана s әрпін жалғаймыз. Мысалы, he likes, she likes, it likes. Көрдіңіз ба? Тура осы сөйлемдерді біз болымсыз сөйлемге айналдыратын кезде көмекші етістіктердің көмегіне жүгінуіміз керек болады. Көмекші етістіктерді auxiliary verb деп айтады, немесе қысқаша біз бұны aux деп айтамыз. Aux деп қысқаша жазып қоямыз. Көмекші етістік деген сөз. I, you, we, they есімдіктерінен кейін біз тек қана do-ды қолданамыз, достар. Тек he, she, it есімдіктерінен кейін біз does деген есімдікті, көмекші етістікті қолданамыз, достар. Осыны ескеруіміз керек. Тек қана he, she, it-тен кейін does, қалғандарын бәрінде do қолданылады. Енді болымсыз сөйлемге айналдырған кезде осы көмекші етістікке not жалғанады. I do not, қысқаша түрде don't деп те айтылады. You do not, we do not. He does not, немесе doesn't деп те қысқарта аламыз. Бірақ осы I, you, we, they-дің ішінде тура осы he, she, it-қа келгенде қараңызшы, болымды түрде es деген қосымша жалғанып тұрса, немесе s деген қосымша. Болымсыз түріне келген кезде do, does, мына жердегі does есімдігі, көмекші етістігі, етістіктердің соңындағы қосымшасының барлығын өзіне тартып алды. Яғни do, does бізде магнит бір көмекші етістіктер екен, да, өзінен кейін келетін етістіктердің барлығының жалғауларын бәрін өзіне сорып алады. Осыны ескеруіміз керек. Сонда he doesn't fixes деп айтпаймыз. He doesn't fix. He doesn't like.
She doesn't fix, she doesn't like. It doesn't fix, it doesn't like. Мына жерде кез келген бір етістік болуы мүмкін. Олардың барлықтарының соңғы жалғауларын, қосымшаларын өзіне тартып алады екен. Енді сұраулы сөйлемдерде біздің көмекші етістіктеріміз бастауыштың алдына шығып кетеді, достар. Do I fix? Do I like? Do you fix? Do you like? Көрдіңіз бе? He she it-қа келгенде does he fix, does he like, does she fix, does she like, does it fix, does it like деп сұрақ қояды екенбіз. Бұл бізде осы шақтың болымды, болымсыз сұраулы сөйлемдерінің жасалу жолдары, достар. Енді бізде signal words деген бөлім бар. Яғни белгілі бір сөздер бар, осы сөздер сөйлемнің ішінде қолданылатын болса, бұл сөйлемнің осы шақта екендігін біз түсіне алады екенбіз. Бұл қандай сөздер, достар? Бұл мысалы every day, every week, every year. Яғни әр күн, әр апта, әр жыл деген сияқты сөздер қолданылатын болса, бұлардың барлығы біздің сөйлемнің осы шақта екендігін көрсету үшін қолданылады екен, достар. Және бұл не себепті signal words болып айтылып тұр? Біз айттық қой жаңа, осы шақ дегеніміз бұл күнделікті қайталанатын әрекеттер, немесе ешқашан болмайтын әрекеттер, периодикал, яғни белгілі бір период сайын болатын, анда-санда болатын бір әрекеттерді көрсететін болса, біздің мынау signal words-ымыз, яғни сигналды сөздеріміз, бір бізге сигнал беретін, бізге бір белгі беретін сөздеріміз осы сөздер болып табылады. Бұл сөздерді сөйлемнің ішінен кездестіретін болсаңыз, сол сөйлем міндетті түрде present simple деген сөз, достар. Кеттік. Periodically, regularly, she regularly visits her grandparents. Яғни regularly сөзі тұрма, демек бұл сөйлем бізде осы шақ деген сөз. Демек she деген сөзден кейін етістік келіп тұратын болса, сол етістікке біз s қосымшасын жалғап айтамыз, немесе yes қосымшасын жалғап айтамыз. Often деген сөз бар, жиі деген сөз. They often drive on highways. Олар жиі жаңағы нелерде, трассаларда көлікпен жүреді деген сөз. Usually әдетте, hardly ever өте сирек деген мағынан білдіреді. Never ешқашан, sometimes анда-санда, always әрқашан, seldom өте сирек деген сөз. On Mondays әрбір дүйсенбі сайын, әрбір сейсенбі сайын деген сияқты сөздер болатын болса, on Tuesdays S қосымшасы жалғанатын болса, әрбір дүйсенбі, әрбір сейсенбі деген мағынан білдіреді. On weekdays деген тіркестерде кездеседі. Апта іштерінде деген сөз. Яғни аптаның соңы емес, аптаның іші дүйсенбі мен жұманың аралығындағы күндерді айтады. After school, on work days, жұмыс күндері дейді, көріңіз бе? Осындай тіркестердің барлығы бізде белгі беруші сөздер болып табылады. Достар, мына жерге қатты назар аударыңызшы. Never деген сөздің қолданысы. Егер де біз сөйлемнің ішінде never деген сөзді қолданып сөйлем құрап тұрсақ, онда бұл сөйлемнің негізгі мағынасы болымсыз. Бірақ жасалу жолы болымды болу керек. Мысалы, they never don't call us деп айта алмаймыз. They never call us. Олар ешқашан бізге телефон шалады. Тікелей аудармасы. Көрдіңіз ба? Ағылшындар осылай қолданады, достар. Болымсыз уақыттарды білдіретін үстеулерді қолданған кезде етістікті болымды түрде қалдыра салады. They never call us. Олар ешқашан бізге телефон шалмайды. They never pay for us. Олар ешқашан бізге төлемейді. Көрдіңіз бе? They never talk to us. Олар ешқашан бізбен сөйлеспейді. Яғни never-дан кейін біз тек қана болымды түрдегі етістік қолдануымыз керек, достар. Осыны біліп алыңыздар. He does not expect anyone on Mondays. Ол ешкімді дүйсенбі күндері күтпейді, дейді. Jennifer doesn't drink orange juice at all. Jennifer апельсин шырынын тіптен ішпейді деген сөз. Does it always happen to you? Бұл сен менен болып тұрады ма, дейді. Does it always happen to you? Always сөз тұрма, бұл сөйлем бізде осы шақ деген сөз. Do you usually visit your grandparents on Tuesdays? Сен ата мен әжелеріңді сейсенбі сайын зиярат етіп тұрасың ба, әдетте, деп сұрап жатыр. Осындай сөйлемдерді көрсек, біз signal words-ын бар екендігін білуіміз керек болады. Келесі бөлім бар, бізде WH questions, яғни сұрау есімдіктері дейміз бұны қазақшада. Кім, қайда, нені, кімді деген сияқты сұрау есімдіктері.
осыларды қолдану арқылы сұрақтар қалай қойылады екен, достар. Бағана біз көрсеткеніндей, достар, сұраулы сөйлемдерде бізде көмекші етістік бастауыштың алдына шығып кететін, е? Сұрау есімдіктерін қолдану арқылы сұрақ қойған кезде біздің формуламыз мынандай болады. Сұрау есімдіктері бірінші жазылады, мына көмекші етістіктің алдына түседі. Одан кейін бар көмекші етістік do немесе does. Мына жердегі бастаушыға байланысты я do, я does қоясыз. Егер де he, she, it болса does болады, are you, we, they болса онда do болады, достар. Содан кейін бар бастауыш кетеді. Subject, одан кейін барып етістіктің бірінші формасы кетеді, одан кейін барып толықтауыш кетеді. Мына формуланы біліп алсаңыз, негізі қиын емес. Where деген қайда, what не деген сөз, which қайсы, who кім деген сөз, why не үшін. Осы сияқты сөздер арқылы сұрақтар қойылады екен. Мысалы, where do you usually go for a walk? Сен әдетте жаяу жүруге қай жаққа барасың? Көрдіңіз бе? Where біздің формула бойынша мына тұр, do көмекші етістік тұр, бастауыш тұр, етістік бізде тұр, for a walk толықтауыш тұр. Екі ортада бізге мына usually деген сөзіміз қосымша сөз ретінде бір сөйлемді түрлендіру мақсатында қосылып жатыр екен, достар. Who do we need to help? Біз кімге көмектесуіміз керек? Which country does she visit every year? Қай мемлекетті ол зиярат етеді дейді жыл сайын. Бұл да сұраулы сөйлем болып табылады. Осылайша, достар, біз сұрақтарды қояды екенбіз. WH жаңағы сұрау есімдіктерін қолдана отырып, сұрақ қоюдың жолдарын осылай жасаймыз. Бұлар да осы шақтың сөйлемдерінің арасында кездеседі. Мұқият үйреніп алыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау, сәлеметті болыңыздар.